Енді мәселен біз мынау кейбір жігіттеріміз мәселен қолдарын мына көкірегіне қойып оқып жатыр мысалы да. Бізде оны әйелдер оқиды осылай. Не үшін әйелдер көкірегіне қойып оқиды десе, бұл әйел кісінің намазы сәтір әураттың үстіне құрылған. Әуратын жабу керек. Мынау омырауын жауып оқиды былай. Ер адамдарға өйтіп оқуға ешқандай дәлел жоқ. Бірде бір сахих дәлел жоқ. Ана сүннамен оқимыз дейтіндер сонда сахих дәлелді алмаса ем сүннамен оқыған бола ма? Сүннамен оқу үшін сенде сахих дәлел болу керек қой. Мен сүннамен оқып жатырмын деп айту үшін. Адам ұялмай ма мәселен да, бір нәрсе мен сүннамен жүрмін, анау мазхабпен жүр деп айтуға да. Мазхабпен жүргендер қайтаға хадиске амал қылған болса, олар сүннамен жүрген бола ма? Жоқ, мазхаб ұстамастан мен сүннамын деп тек қана әшейін сөзге, сөзбен жүргендер ғана ол сүннамен жүрген бола ма? Мәселен, сол Ханбали мазхабының ғалымдарынан Ибн Қайым әл-Жаузи деген ғалым өткен. Сол қазіргі өздерін біз салаф ақидасындамыз дейтін кісілердің ең үлкен аталарының бірі. Сол кісі айтады, Жамил Фауаид деген кітабында айтады. Инна сүнната сахих вазул ядайн тахта суррат дейді. Сахих сүннет дейді, әлбетте сахих сүннет дейді, екі қолды кіндіктің астына қойып тұру дейді. Яғни біз ханафилерде былай кіндіктің астына қойып тұрамыз екі қолны. Осы кіндіктің астына қойып тұру сахих сүннет дейді. Мен сендердің аталарың өстіп айтып тұр ғой өздерің кітаптарыңда десем, ол кісі осы жерде адасып кетіпті дейді. Беттер бүлк етпейді. Ол кісі неше кітап жазған адам да? Үлкен ғалым адам да? Бірақ беттер бүлк етпестен бұл ол кісі адасып кетіпті дейді. Бауырым, бері кел, сен не оқыдың діннен десең, ештеңе оқыған жоқ. Ештеңе оқыған жоқ діннен. Ешқандай білім жоқ. Сен мына қолыңды мына жерден қойып алдың, бір хадисті білесің бе десең, білмейді. А сен оны кім үйретті саған? А, пәленше. Сен сұрамадың ба ол пәленшеден, бұл қайсы сүннетте келген деп. А бірақ біз кіндіктің астына бүйтіп қойып тұрсақ, бізден сұрайды. Сен осы кіндіктің астына қол қойып дәлелің бар ма дейді. Бар дәлеліміз. Кеңдер көрсетейік, қанша дәлел керек. Ал бірақ уағыз қылып жатсаң, құлақтарына наушник тығып отырады. Не үшін десе, құлағына шындық кіріп кетпесін деп. Өйткені шындық кіргеннен кейін ол шындықты алу керек болады ғой. Шындық құлағына кіріп кеткеннен кейін ол шындықты алу керек болады. А ол шындықты ескісі келмейді. Өйткені ана ұстаздар айтып қойған, сенің жүрегіңе күдік түсіп қалады деп, шүбһа түсіп қалады деп. Сенің жолың дұрыс екенін білсең, сенің жолың дұрыс екенін білетін болсаң, Құран хадистен күшті дәлелің болатын болса, неге саған күдік түсіп қалады? Сенің жолың дұрыс емес болғаннан кейін саған шүбһа түсіп қалады. Сенің жолың дұрыс болмағаннан кейін саған күдік түседі, шүбһа түседі. Егер сенің жолың дұрыс болатын болса, шүбһа, күдік деген нәрсе саған келмейді.